Келесі бізде 6-шы беттегі тапсырмалар, 6-шы беттегі 4-шы және 5-шы тапсырмаларды орындамаймыз. Бұл тыңдау арқылы жасалатын жаттығу. 1, 2, 3 және 6-шы тапсырманы орындайтын боламыз. Жалпы 1-ші тапсырма, яғни school lunch мектептегі түскі ас деп аталады, яғни тағамдардың атауымен таныс боламыз. Сонымен қатар жалпы тақырып food and drink, сусын және тағам деп аталады екен. Олай болса мұқият тыңдайық, сіздерге оқып беремін және мағынасын түсіндіріп беремін. What are modern British children eating? Қазіргі заманауи британияның балдары не жейді? Заманауи британдықтардың балдары не жейді? At lunchtime, Becky Jackson goes to a shop and buys a sandwich, some crisps, some chocolate and a fizzy drink. Түскі уақытта Becky Jackson ол неге барады? Магазинге, дүкенге барып, сэндвич, чипсы, шоколад және газдалған сусын сатып алады. Some of your friends buy food at the shop too. Кейбір достарының бірі, кейбір оның достары да несейді дүкенге барып тамақ сатып алды. School meals are healthy, but Becky and her friends don't like them, and they never eat at the school cafeteria. Мектеп тағамдары денсаулыққа пайдалырақ, бірақ Becky және оның достары оларды ұнатпайды. Олар ешқашан мектептің кафетериясында тамақ жемейді. Who's having a healthy lunch at school? Денсаулыққа пайдалы мектептің түскі асын кім жейді? The Monday documentary reports from three other countries. Яғни бірінші күнгі документалды баяндама бұл басқа үш елден алынған дейді. Енді бірінші тапсырманы тыңдайсыздар, және тыңдау арқылы, бірінші тапсырманы тыңдау арқылы екен, яғни мынау жапондықтардың тағамы. Екінші сөйлетте француздардың тағамдары, түскі астары мектептегі, мынау USA Америка Құрама Штатынікі, және мынау британдықтардікі. Екен, түскі астары. Енді қараңыздар. Енді сіздерде мына сөздермен, яғни тағамдардың сусындардың атауымен таныс боламыз, иә? Яғни салат. Салат қай жерге келеді? Мына 5-ші сөйлет шатыспасам, 5 бекен, мына тағам бекен. Көрмейді, иә? Яғни мен аудармасын айтып өтейін. Салат, чипс. Чипс дегеніміз чипсы, иә? Келесі суп, сорпа. Sweets тәттілер мен көріп тұрмын. 13-ші сөйлет. Fish балық міне. Apple алма мында көріп тұрмын. Bread нан. Rice, күріш. Күріш мұнау болу керек. Маған көрінген осы болып тұр. Күріш. Паста, макарон. Макарон көріп тұр, балдар. Макарон немесе кейде соус деп аударылады. Келесі, nuts. Орех, я? Жаңғақ. Қай жерден көріп тұрса, соны белгілейсіздер. Эк, жұмыртқа. Жұмыртқаны қай жерден көріп тұрсыздар. Crisps. Бұл да чипсы болып аударылады. Чипсы free деп аударылады, я? Сэндвич. Нан міне мында тұр, 6-шы сөретте. Мынау сэндвич. Келесі бинс, дәндер, яғни фасоль, горох деген сияқты, иә? Water, су. Суды мен мына жерден көрген сияқты, мына жер немесе мына жер. Келесі бургер. Бургер міне 12-шы сөретте. Чиз, ірімшік, сыр. Оны қай жерден көріп тұрсыздар, соны белгілейсіздер. Fizzy drink, газдалған сусын міне кола. Juice, сок. Сокты қай жерден көріп тұрсыздар, белгілейсіздер. Ice cream, балмұздақ. Қателеспесем, мынау болу керек. Meat, ет екен. Етті қай жерден көріп тұрсыздар, соны белгілейсіздер. Яғни бірінші сөретте тапсырмада яғни тағамдардың атаулары беріледі. Соны сіздер сәйкестендіру керексіздер, немен сөретпен. Мен маған анық болмағандықтан сіздер оны несесіздер кітаптан көрген кезде анығырақ көрінеді. Сол жерден сәйкестендіруге болады. Келесі 3-ші және 6-шы тапсырма алды. 3-ші тапсырмада ask and answer the question with your partner, then read the key. Яғни кілт сөздер оқы дейді. Сұра және сұрақ қасындағы жұппен бірге жұмыс жасаймыз. Do you eat more chips or vegetables? Яғни қайсысын көбірек жейсің? Чипсы ма, әлде көкөністерді ма? Сіздер жауап бересіздер. Мысалға, I eat деп жауап береміз, иә? Сөйлем жауап былай басталады. More дегеніміз көбірек, I деген мен, eat деген жеймін. I eat more, иә? Мен көбірек нені жеймін? Егер де сіз чипсыды ма, әлде немесе көкөністі ма, екеуінің біреуін айтамыз, иә? Чипсыды көбірек жесек, I eat more chips деп нәтиже жасамыз. Немесе оның чипсы емес, көкөністі көбірек жесеңіз, vegetables, I eat more vegetables деп айтамыз. Келесі сұрақ. Do you eat more ice cream or cheese? Сіз ірімшікті немесе балмұздақты көбірек жейсің бе? Тағы қайтадан I eat more деп екеуінің біреуін таңдаймыз. Барлығына жауап осылай басталады, барлығына сұрақ осылай басталады. Келесі, do you eat more fizzy drinks or juice? Су, газдалған сусын немесе сокты көбірек ішесің ба? Қайсысын көбірек ішесің? Ол кезде eat деп айтпаймыз, иә? I drink деп айтамыз. Сусын болса, I drink more деп айтамыз. Қараңыздар, I drink more болады, сусын болса. Ал жейтін тағам болса, I eat болады. Мен жеймін, I drink, мен ішемін. More, қайсысын мысалға, мен газдалған сусынды көбірек ішемін. I drink more fizzy drinks деп айтамыз. Келесі сұрақ,
Do you eat more sweets or sandwiches? Тәттілерді немесе сэндвичті көбірек жейсің ба? I eat деп бастаймызе, I eat more sweets деп, тәттілерді жейміз. Егер тәтті жейтін болсаңыз. Келесі, do you eat crisps or nuts? Осылай, I eat деп тағы екеуінің біреуін таңдаймыз. Do you eat meat or fish? Балықты немесе етті көбірек жейсің ба? I eat more деп екеуінің біреуін жазасыздар. Do you eat more burgers or rice? I eat more rice деп жазар едім. Енді әркім өзің не жейтінін сол осы жерге жазады. Сұрақ былай басталады. Do you eat more деп, жейтін тағам болса, I eat more деп тағамның атын қоясыздар мына жерге. Жейтін сусын болса, I drink more деп мына жерге сусынның атын жазамыз. Болды. Келесі, алтыншы сұрақта, енді бұл өзімізге тікелей қатысты. Соған жауап жазатын боламыз. What? Бірінші сұрақтан бастаймын бұл жерде. Менімен бірге ілесіп, бірге жазып отырыңыздар. What do you eat for lunch at school? Мектепте түскі асқа не жейсің? Енді, мысалға, біреулер үйінен алып келуі мүмкін. Біреуі түскі асты мектептен ішуі мүмкін. Сондықтан ол сіздерге байланысты. I eat, eat деймізде. Кішкентай әріппен жазамыз. Мен көп нүкте қойып кетем. Осы жерге мана тамақ атауларын білесіздер. Күріш болсын, немесе чипсы жесеңіздер, чипсы, кола жесеңіздер, кола деп үлкен барлығын жазасыздар. I eat деп айтамыз. Егер тағамды айтатын болсақ, ал нені айтатын болсақ, сусындарды айтатын болсақ, I eat деп, I drink деп басаймыз. I eat деп тағамды жейтін кезде айтамыз, I drink деп ішетін кезде айтамыз. Келесі, міне, I eat деп әрі қарай жалғас тағам атауларын жасамыз да, содан кейін соңында for lunch at school деп айықтаймыз. Түскі асқа мектепте деген мағынаны білдіреді. At school деп нүкте қоямыз. Келесі, мына жерде lunch дегенде қате жазылып кетті. Келесі, екіншісі, which lunch in the foods do you like or don't like? Мына жаңағы фотода 3-4 елдің несі түскі асы, иә, қайсысы ұнайды, қайсысы ұнамайды. Мысалға мен былай жазам. Енді сіздер нені өзгертуге болады сіздерге? Бұл жерде сіздерге қай жақтың тағамы ұнады, соны жазасыздар. Мысалға мен бүйтедім, I like Japanese lunch, маған Жапония елінің түскі асы ұнады, және британдықтардың түскі астары ұнамады. Міне, мына жерді өзгертесіз. Japanese-дің орнына жаңа USA болса, USA деп жазасыздар. Міне, Britain's. Міне, екеуін өзгертесіздер, егер өзгертемін десеңіздер. Енді үшінші сұрақтың жауабы, what healthy unhealthy food do you eat? Қандай денсаулыққа пайдалы және пайдасыз тағамдарды жейсің? Мен былай жазам. Қараңыздар. Мына жерде өзгертетін сөздердің астын сызып отырамын қазір сіздерге. Үшінші сұрақтың жауабы, қандай тағам жаңағы денсаулыққа пайдалы және пайдасыз тағам жейсің? Міне, I eat burger. Burger денсаулыққа пайдасыз, иә? Міне, I eat burger, it is unhealthy food. Енді егер де сіздер бургер үтір арқылы тағы бүткіл жаңағы мысалға I drink fizzy drinks, иә, газдалған сусын ішемін. I eat sandwich, тағы не қандай тағамдар, денсаулық fast food тағамдар, иә? Тағы қандай? Crisps, chips деп мысалға үтір арқылы жазатын болсаңыздар, ол кезде it is емес, they are деп жазасыздар. Міне, they are осылай жазылады. Unhealthy food деп жазасыздар. Ал дәл осылай жасамыз деңіздер, осы қалпында қалады. Енді қараңыздар, мен healthy food, яғни денсаулыққа пайдасы бар тағамдар. I eat beans, дәндер and nuts. Орехтар, they are healthy food, олар денсаулыққа пайдалы тағамдар деп жаздым, бөліп жаздым екеуінде. Келесі, what fruit and vegetables do you like or don't like? Яғни қандай көкөністер мен жеміс жидектер ұнатасың және ұнатпайсың? Бұл жерде де бөліп жазамыз, ұнататын жеміс жидек пен көкөністі және ұнатпайтын жеміс жидек пен көкөністі. Енді қараңыздар, менің ұнатпайтын жеміс жидек пен көкөністім жоқ, сондықтан I like all fruits. Fruits болады. Барлық көкөніс пен жеміс жидек жақсы көремін деп жаздым. Егер сіздер ұнататын болсаңыздар, I like деп
яғни ұнататын көкөніспен жеміс-жидектің атын жазамыз. Ұнатпайтын болсақ I don't like деп жаңа ұнатпайтын көкөніспен жеміс-жидектің атын үтір арқылы жазамыз, иә. Келесі енді соңғы бізге қалып тұрған What's your favorite meal? Сенің сүйікті тағамың қандай? Мысалға My favorite meal is Japanese cuisine. Маған менің сүйікті тағамы ол Японияның кухнясы деп жазсын. Сіздер осы жерде, мына жерде өзгертуге болады. Ол meal is деп жаңағы тағамдардың аттарын айтып шығатын болса, surprise деп, мен жапондықтардың тағамдарын ұнатамын деп жаздым.